Ассаламу алейкум, алаш ел. Эфирде Түркістан 24 түскі жаңалықтар топтамасы және оның тізгінінде мен Нұрдәулет Сыздық. Экономикадағы өсім азаматтарымыздың тұрмыс сапасын жақсартуға тікелей әсер етуі маңызды. Осылай деген премьер-министр Олжас Бектенов отандық кәсіпкерлер кеңесін өткізді. Онда инвестициялық тартымдылықты артыру, еліміздің әлеуетін ашу, инфрақұрылымдық мәселелерді шешу жұмыстары айтылды. Сондай-ақ жаңа экономиканың нақты секторын дамыту жайы да сөз болды. Талқылау барысында энергетика, өңдеу өнеркәсібі, мұнай-газ секторы, IT-туризм салаларының өкілдері өз ұсыныстарын білдірді. Металдарды терең өңдеу, мұнай-газ химиясы және басқа да отандық тауар өндірушілерді қолдау мәселелері көтерілді. Одан өзге ауылда кәсіпкерлікті дамыту және ауыл тұрғындарын жыл бойы жұмыспен қамту қажеттігі аталып өтті. Түркістан облысына жұмыс сапармен Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары Тамара Дүйсенова келді. Аймақтағы әлеуметтік нысандардың құрылысымен танысып, мердігер компания басшыларымен кездесті. Сондай-ақ облыс орталығындағы бірқатар білім мекемелеріне ат басын бұрып, цифрлық жүйелерді қолданысқа енгізу деңгейін тексерді. Вице-премьер Тамара Дүйсенова алдымен облыс орталығында салынып жатқан 2000 орындық мектептің құрылыс барысымен танысты. Жайлы мектеп жобасы аясында бой көтерген бұл нысан қазан айының басында қолданысқа берілмек. Премьер-министрдің орынбасары мердігер компания өкілдері мен сала басшыларына ғимаратты сапалы аяқтап, уақытылы тапсыруды ескертті. Жердің өлшемі 5 гектар. Бұл жерде үстіне қарасаңыздар, бұл генплан. Школда предусмотрены, асында бірінші тарда малый спортзал, бірден төртінші класқа дейін и үстінде екінші спортзал. Асында столовый, қазір бар. Тоже көреміз. Мен облыс нелерінден көріп келе жатым, қазір бірден жағасам, төртінші класқа шейінгі балдардың кіре жағы қайсы, малый зал, мына жақтан кіреді ме? Одан ара шахардағы нөмірі 28-ші мектеп лицейге барып, ондағы сандық жүйелердің жұмысына зер салды. Мәселен, Алақан мектеп жобасы баланы мектепке кіріп шығуы мен тамақтану тарихын бақылауға мүмкіндік береді. Мақсат оқушылардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Жүзетшіде бізде маман болған жүзетшіде мандай пульті болады. Егер де келесі жағдай болған кезде міндетті түрде жанында болады. Және де дабыл нүктесі мұны тұрып көмін кешірістер. Және де мұны Алақан туникеттің батырмасы. Егер де келесі жағдай болған кезде басса, туникеттің барлығын автоматты түрде ашылады. Вице-премьер Тамара Дүйсенова қаладағы дәрі қоймаларында назардан тыс қалдырмады. Айта кетсек, Қазақстанда дәрілік заттарды 2024 жылдың 1 шілдесінен бастап өндірілген дәрілерді таңбалау міндеттелді. Мақсат дәрі-дәрмектің сатылу-сатыларын бақылау. Кім беріп қайда кетіп қалған ізі жоқ. Соның ең ізін бір қарап тұр, и потом мынаны списаниясы толық көрінеді. Кому это давали? И потом мынаны жаңа, например, мен алып жатқан болсам, маған берген болатын болса, ко мне уже приходит, сіз жаңа физиотерапия салғансыз ба, МРТ-ден өттіңіз бе деп. Чөнки ол жауап беруім керек, алдым, алмадым деп. Елордалық делегация одан ары ауыл аймақты аралап, жергілікті халықпен кездеспек. Назым Қайратқызы, Әділбек Сұлтанхан, Түркістан 24. Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалды Қытайдың Чаньян инвестициялық компаниялар тобы өкілдерімен кездесті. Делегация құрамында су ресурстарын басқару, ауыл шаруашылығы саласындағы ірі компаниялардың өкілдері болды. Онда шетел делегациясы тарапынан бірнеше жобалар ұсынылды. Ең алдымен халық сұранысына сай салаларға басымдық берілген. Өз кезегінде инвесторлар жарықтандыру, таза ауыз судың қолжетімділігін арттыру және шөлді аймақтарды көгалдандыру жолымен жерді қалпына келтіру бойынша ұсыныстар айтты. Кездесу барысында аймақ басшысы екі жақты ынтымақтастықты нығайтудың маңыздылығын да атап өтті. Жақын арада шілде айында мен өзім әріптестермен бірге Шанси, Хубэй және Хэнан провинцияларына барып, сол жерде әріптестермен танысып, достық және де
бауырластық деген келісім шартқа қол қойып келдік. Келешекте сол құжаттың арқасында біз өзіміздің кәсіпкерлерді, өзіміздің қызметкерлерді солармен тереңірек қарым-қатынаста болсақ деген. 16 мыңға жуық қазақстандықтың несиесі кешірілді. Оларды құзырлы орган банкрот деп таныған. Осылайша тұрғындар банктер алдындағы 36,3 миллиард теңгенің берешегінен құтылды. 2023 жылдың наурыз айында банкроттық заң туралы заң қабылданғалы 100 мыңнан астам өтініш түскен. Айта кетейік, қарзы көбейгендер соттан тыс банкроттық, сот арқылы банкроттық және төлем қабілеттілігін қалпына келтіру бағыттарын таңдай алады. Бұл процесс 6 айға созылады. Оның барысында борышкердің және оның жұбайының шотта ақшасы немесе мүлігі бар ма, жоқ па, барлығы тексеріледі. Дүниежүзілік көшпенділер ойындарында теңгелуден ұлттық құрама спортшысы Рахат Камбаров алтын жүлдеге ие болды. Ол қос құлаш стилінде бақсынап жеңімпаз атанды. Айта кетсем, бүгін бір аптаға созылған 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарының соңғы күні. Қазір медаль жиынтығы бойынша Қазақстан көш бастап тұрса, Қырғызстан 2-ші орында келе жатыр. Ал үздік үштікті Өзбекстан түйіндеп тұр. Жалпы бұл додада спорттың 20 түрінен 110 медаль сарапқа салынуда. Маңғыстау облысында тағы да оқушылар жаппай уланды. Өңірдің денсаулық сақтау басқармасының мәліметінше мектеп қабырғасында 16 бала уланып қалған. Бейнеу ауылында Жұмағали Қалдығараев атындағы мектептің оқушылары аудандық жедел жәрдем бөліміне іш ауруына шағымданған. Қазіргі таңда аудандық санитарлық эпидемиологиялық басқарма мамандары білім ошағындағы тамақ пен ауыз судан сынама алды. Бұл бір айдың ішінде дәл осы өңірде тіркелген 2-ші дерек. 6 қыркүйекте Мұнайлы ауданында балалар астан уланған еді. Салдарынан 460 оқушы зардап шекті. Үш аудан орталығы немесе 27 мектеп тұтынатын электроэнергиясын босқа құртты. Қостанай облысында лицензиясыз заңсыз биткоин өндірген майнерлер ұсталды. Тінту кезінде 150-ге жуық майнингке арналған аппараттық бағдарламалық кешен, оларды салқындатуға арналған құрылғылар, Wi-Fi роутерлер, ұялы телефондар мен ноутбуктар тәркіленді. Күдіктілердің қаржы айналымы 100 миллион теңге шамасында. Алдын ала есеп бойынша заңсыз қызметтен түскен қаржының жалпы айналымы 100 миллион теңгеден асады. Соттың санкциясымен күдіктінің мүлкіне және криптовалюта аккаунтында сақталған заңсыз өндірілген цифрлық активтеріне тыйым салынды. Айта кетейік, биыл қаржылық мониторинг агенттігі анықтаған 7 іске үкім шықты. Олардан құны 1 миллиард 200 миллион теңгеден асатын мүлік тәркіленді. Түркістан облысынан Қарабұлақ ауылында жұрт тазауа жұта алмай тұншығып отыр. Мәселе аядай ауылда шектен тыс көп, әрі ретсіз жұмыс істеп жатқан мал сою орындарынан басталған. Әрі ауылдағы үлкен мал базарда заңсыз түлікті заңдастыратын орынға айналған алғашан. Қазір жауаптылар облыс бойынша ғана емес, еліміздегі ең үлкен мал базары орналасқан ауылға кіретін жолдарға блок бекеттер қойып, жағдайды реттеуге кірісті. Толығырақ келесі бейне материалда. Барлығы осы ауыл ішеді, уланады. Барлығы мен біна жақтан немен жуады, немен қойады, оны білмейміз ғой біз енді. Мұны істеген невозможно болып кетіп отыр. Мұны терезені ашып жата алмайсыз. Далада жүріп болмайды невозможно. Бұл қаншама жылдан бері ашық-шашық жатқан кәріз суы мен мал қалдықтарының есінен әбден мез болған халық. Арыз жазып одан ұзақ мерзімді пайда болмағасын блок бекеттердің қойылуын құптап отыр. Қазір блок посттарды қойғанда енді бір шетіне жақсы болып отыр негізі. Қойғанда мына жақта мына ұрлық мал кебі атыр Қарабұлақ ауылына, ұрлықтар болып атыр. Енді солардың бәрін көзін жою керек та былайша айтқанда. Біз не айтамыз? Біз ауылымыз тыныш болса, ауа таза болса, кім кәсібін істесе, ауылға ешқандай зиян тимеуіне сұранамыз біз осы ауыл тұрғындары барлығы. Біз дәл қазір Қарабұлақ ауылының қақ ортасында тұрмыз. Мына менің артымда сол жақта көрініп тұрған ауылдың орталық мәдениет үйі. Дәл сол мәдениет үйінің түбінде мына көшеде заңсыз мал сою орындарының бірі орналасқан екен. Бұл жерде сасыған қанның иісінен шыдап тұру мүмкін емес, жалпы өте қиын. Оның үстіне мұнда өлексе аңсап келген шыбын шіркейлерде қаптап жүр.
Жалпы Қарабұлақта мұндай үйден ашылған заңсыз мал сою орындарының саны 20-дан асады екен. Әрқайсысынан шыққан қалдық көбіне мынадай арықтарға ағып кейде мал қалдықтарында байқауға болады. Тұрғындардың айтуынша жел тұрса сасық естен демалу мүмкін емес. Мұндағы жұрт қалдық судан денсаулыққа зиян келе ме деп алаңдап отыр. Баламызды алтын ана жақта Фұрқат мектепке беріп жібердік. Өйткені мына жерде ана жақта төмен жағында ферма салып қойған оның иісі неге шығып жатыр? Мына жақтан ана жаққа түсіп жатыр. Екі ортада енді сауырмен қылып жаңағыдай заңға сай қылып не мектеп сауып қойған. Мектепте бала жоқ. Бір малың өзінде бір 4-5 адам жұмыспен қамтамасыз еткенмен болмайды ғой. Мына жаққа кішкентай-кішкентай емес, үлкен-үлкен заводтарын салып, жаңағыдай предприятияларын салып, осын бір 15-20 адамдарды жұмыспен қамтамасыз етсе, халыққа да жақсы, зиянда шықпайды. Бар ғой осында заводтар, мына Шымкент жаққа түссеңіз де бар, Белорус жаққа шықсаңыз да бар, енді басқа-басқа облыстарға шықсаңыз бар осындай. Тек малмен қалып кетпей. Иә, тек малмен қалып кетпей көрік та, өзгеріп тұру көрік. Жақсы өмір сүру кімге керек емес, өмірге бір рет келеміз ғой барлығымыз. Сол біздің талабымыз енді сұрап тұрған. Қазіргі таңда ауылға кіретін негізгі 6 бағытта блок бекеттер қойылған. Онда тәулік бойы тексерістер жүргізіліп, мал ұрлығына, заңсыз ет айналымына тосқауыл қою жұмыстары жүргізілуде. Үлкен малдың сырғасы жоқ болатын болса, олар инспекцияға өтініш беру керек. Инспекция жаңағы комиссия құрады. Сол комиссияның шешімімен малдар сырғаланады. Біз енді бұл жұмысты тек қана осы Қарабұлақ ауылында ғана емес, осы жаңағы Манкент ауылы бар, Ақсу кент ауылы бар, Көлкент ауылдарында ары қарап жалғастырамыз. Және де осы Қарабұлақ ауылында, осы Сайрам ауданында ретке келтіргеннен кейін, мысалы бізде Жетісай, Мақтарал, Сарағаш, Келес границадағы сол аудандарда ол жұмыстарды ары қарап жалғастырып, түбінде облыс әкіміне қызметті хатпен шығып, мына Қызылорда облысымен, Жамбыл облысымен, мына жағында Жезқазған басқа жақтармен тұрақты посттар қоюға жұмыс жасаймыз. Бүгінде Сайрам ауданында ірі қара мал басы 200 мыңнан асады. Аудан бойынша тәулігіне орта есеппен 3 мыңға жуық мал сойылады екен. Ал бордақылау алаңдарында 2 мыңнан астам адам нәпақасын тауып күнелтіп отыр. Сондықтан жауаптылар бекет қойып, кіріс шығысты бақылауға алғандағы басты себеп тұрғындар тіршілігін тежеу емес, астық қауіпсіздігі мен деннің саулығын сақтау дейді. Ақтарға Мұхаддас, Медет Пірәлі, Түркістан 24. Қаланың ортасы қансас ит иіске шыдау тіпті мүмкін емес. Дәл осындай арызбен түркістандық тұрғындар да телеарнамызға осыдан 20 күн бұрын хабарласқан болатын. Елдің базынасын естіген біздің түсірілім топ қаланың қақ ортасында мал асырап отырған шаруаның үйіне барған еді. Ондағы жағдайды әкімдік қызметкеріне жеткізіп, ел назарына ұсындық. Ұшыққан мәселе шешімін тапты ма? Ірі қараны көшіру мәселесі шешілді ме? Тілші тарқатсын. Адишкіден осы иісінен, малдың иісінен әбір жіп жатырман. Қасайын үйге қонақ кезе бәрі не зап болды, бәрі сұрай береді. Көршілер бәрі біледі, сасып тұрады. Бұл осыдан 20 күн бұрын Шашана көшесінің бойындағы тұрғындардың берген сұхбаты. Қаланың қақ ортасына қора салған тұрғынға наразы болған. Жұртшылық көшеде малдың қиы мен қанның иісі қоқамы қауып, жаздыгүні шыбын шіркей қаптайтынын айтты. Мұны естіген жергілікті билік дезинфекция жасап, өткен айдың соңында сасыған иісті кетіруге уәде берген еді. Осыдан 20 күн бұрын Шашана тұрғындар тарапынан шағым түскен, осы жерде бір тұрғын мал бордақылайды, осының иісі көршілерге бізге ұрыватыр деп, біз сол бойынша анықтаған болатынбыз. Сол анықтаған бойынша біз тиісті бөліммен, яғни вет бөліммен байланысып, осы жердегі ұстайтын малдың үйіне келіп, жаңағыдай дезинфекция жасатып, барлығын ретке келтірдік. Қазіргі таңда тұрғындар тарапынан ешқандай проблема жоқ. Тұрғындардың бәрі разы. Құдай қаласа, осындай қандай да проблема болса, тұрғындар тарапынан атсалысып көмектесуге дайынбыз. Осыдан 20 күн бұрын Түркістан қаласының қақ ортасында орналасқан Шашана көшесінің бойында тұру мүмкін емес еді. Мұндағы малдың сасық иісі өкпені қауып, былайша айтқан кезде ауа жұтуға мүмкіншілік жоқ еді. Дәл бүгін бұл жерде ауа таудың самал лебіндей болмаса да таза ауаның бір
көрінісі білінеді. Қазіргі сәтте міне көршілер тып-тыныш, өздерінің өмірін сүріп жатыр. Бізге осыдан 20 күн бұрын зәрезап болдық деп арыз жазып хабарласқан болатынбыз. Алайда әкімдік дәл осы елдің базынасын естіп, бүгін бұл күндері мынау сасыған қораны ауыстырып, тіпті дезинфекция жұмысын жүргізген мынау көршілердің өздерінен сұрақ көрейікші. Ассалаумағалейкум, Бақтияр мырза, жалпы айтыңызшы. Қазір еш жоқ, Құдайға шүкір. Негізінде жақсылық болды. Түркістан телеарнасына Айдос ағаға үлкен рахмет, осы мәселені көтеріп, біздің көршілердің жағдайын тек мына исті сезген адам ғана түсінеді. Бірақ қазір өмір сүруге болады. Үлкен рахмет. Дәл қазіргі сәтте Шашана көшесіндегі жағымсыз иіс кеткен, енді тек жол жөнделсе болғаны. Айдос Игіліков, Медет Пірәлі, Түркістан 24. Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі Күләш Қажығалиева өмірден өтті. Қаралы хабарды Ғабит Мүсірев атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық театрының баспасөз қызметі хабарлады. Күләш Қажығалиева 1942 жылы Алматы облысы Ақжар ауылында туған. Актриса Бердібек Соқпақбаевтың «Менің атым Қожа» қойылымында Жанардың рөлінде ойнаған. Сондай-ақ «Қорқыттың көрінді», «Қыз 20-ға толғанда», «Ауылдан келген ару» фильмдерінде рөлдерін сәтті сомдаған. Ерен еңбек үшін медалінің және еңбек ардагері медалінің иегері. Әзірге келіп жеткен ақпараттар легі осы. Түркістан телеарнасы қосулы болсын.